Бүгін, Жан, үйлерді өзгертетін боламыз. Потом бояуларын өзгертеміз дегендей. Мысалы, балаларымыздың тамын мынандай қылып қоямыз. Ал жерін болса біз мынандай қылып қоямыз. Жоқ, бұндай емес. Потом мынандай қыла саламыз. Ал мына тамды осылай тұра береді. Мына там болса былай, жоқ. Бұны да обойлай салайық. Бірақ бұны розовый обойға бойлаймыз. Ал полды болса былай істейміз. Вот. Ал мына тамды біз былай істейміз. Одан кейін жерді болса былай істейміз. Міне, былай. Сол кезде бәрі бірдей болады. Мына жерде солай істей салайық, мына жерде солай істей салайық. Вот, енді осылар бірдей болғаннан кейін біз заттарды қойып шығамыз. Балалардың мынау төсегі. Ал мұнда кухня болады. Міне, мысалы, мұнда мына жерге мынаны қойып қоя саламыз. Және газды қоймай ақ қояйық. Газдың орнына былай мына жерге тақтайды қоя саламыз былайынан. Міне, осылайынан қоямыз, міне, былай. Осылай. Тағы мынасын қоямыз. Бізге көп тақтай керек болады. Үйді ремонттап боламыз. Потом үй сәнді болады. Сонда ғана біз үйді сәнді қыла аламыз. Әдемі қылып қояйық осылай. Потом мен мына жерге стол, стулья қоятын боламыз. Былай. Және бұның столы. Былай, міне. Осылай. Және де осылай қоямыз. Керемет болады сонда. Мына там болса, мысалы, күйеуіміз екеуміздің тамымыз болады. Мысалы, былай. Обработка жасаймыз осылай. Содан кейін шкафчика қоямыз былай. Сонда бәрі бітеді. Және кілем төсеп қоямыз ол тамға да. Әдемі қылып. Тағы мына там болса диван кресло болады. Диван креслоны былай істейміз, міне. Потом орнына қоя салайық. Потом бұны былайынан стол қыламыз. Осылайынан. Вот, біздің үй бітеді. Енді тамақтарды сатып аламыз қазір. Ой, үйді де реттеп болдық. Өзіміз қайда жүрміз? Мұнда кіргізейік былай. Балаларды ұйықтатайық. Сонымен екеуміз үйлерді реттедік. Енді киім аралауға барып қайтайық, Жан, иә? Ой, келдік. Сөмкенің біреуін мұнда қояйық, ал біреуін мұнда қояйық. Жан, сонымен айтқандай киім аласың. Мен әйтеуір мына киімді аламын. Күшті киім бұл. Тағы мына розовый киімді аламын. Жан, сен қандай киім аласың? Мына киімді киіп көрейінші. Вау, осы киімді аламын мен. Мына киімді аламын. Потом мен онда мына киімді аламын. Мен да мына киімді ала салайын, иә. Потом мына мен қызыл киімді ала саламын. Мен болса сары киімді ала салайын. Вот, сонымен қайтайық. Мынаны сен, мынаны мен ұстаймын. Кеттік, үйге барайық. Жан, енді киімдерді мұнда іліп қояйық. Мына полка менікі, ана полка сенікі. Иә, иә, дұрыс айтасың. Сонда киімдер ретпен тұрады. Сен де мұнда іліп қоя сал. Сен күшті күшті киімдер алдың ғой. Есесіне. Есесіне дегенім, бір сөмке менікі, бір сөмке сенікі. Тамақ ішіп отырайық, иә? Болды. Енді ертең балалармен киім қыдырып қайтайық, иә? Жарайды. Кеттік онда. Ой, міне, пиццаларға да келіп жеттік. Жан, сен мына сөмкені ұста, мен мұндағы мына сөмкені ұстаймын. Вот это да. Осыны енді, осыған нелер аламыз? Мына фриді алып қояйық, тағы мына тәттілерді алып қояйық, иә. Міне, осы тәттілерді алып алғаннан кейін үйге қайтайық. Балалар да іздеп қалады. Иә, дұрыс айтасың. Мынаны да салып ала сал, мына бір конфет салып ала сал, мындай блюдечки салып ала сал, тағы мынандай салып ала сал. Мынау бар. Болды, осымен қайтайық. Ой, үйге де келдік. Заттарды мұнда қойып қояйықшы. Шаршадық қой. Керемет қыдырдық, иә, бірақ. Иә, бұның бәрін холодильникке салып қояйын. Осылайынан бүгін үйде ремонт болды. Сондықтан қол тимеді. Балаларымыз келген, балаларымыз тұрғанша ұзақ барып келе салдық. Аяғымыз жылдам екен ғой біздің. Жауып қоя салайын. Болды, болды, жауып қойдық. Енді ұйықтап алайық. Ұйықтап алайық. Сау болыңыздар, достар, осымен видео бітті.